Қайырлы таң, басты ақпарат арнада жаңалықтар, студияда Марал Байғара. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, еліміз бойынша коронавирус жұқтырған науқас саны 3138-ге жетті. Кеселден 819 адам емделіп шықты, қауіпті дерттен 25 науқас көз жұмған. Алматы облысында тағы бір колонияда карантин күшін жою мүмкін. Ол Заречный ауылындағы Ла-155-14 түзеу мекемесі. Жақында осындағы қызметкердің бірі COVID-19 инфекциясымен күдікке алынған. Жедел уәкіл жұмыстан босатылып, дереу ауруханаға емделуге жіберілді. Ол ангина мен қапшағайдағы емдеу мекемесіне ем-домға жүгінген. Екі күн бұрын коронавирусқа сынама тапсырып, алғашқы нәтижелері расталған. Қызметкер ауруханаға жатқызылып, колонияның барлық жеке құрамы казармалық жауды жағдайға ауыстырылды. Алайда арнайы әдіспен қайта жасалған тест науқастың ағзасында қауіпті індеттің жоқтығын дәлелдеді. Қазір дәрігерлердің тестілеудің үшінші нәтижесін күтіп отыр. Естеріңізге сала кетсек, дәл осындай жағдай өткен демалыс күндері әйелдер колониясында тіркелген еді. Коронавирус күдігімен қамаудағы жүкті келіншектің ағзасынан қайта алынған сынама теріс нәтиже көрсетті. Жазасын өтеуші аман-есен босанды, жақын күндері ол ауруханадан түзеу мекемесіне көшіріледі. Сондай-ақ босанған келіншектің амнистияға іліккені белгілі болды. Енді оның жазда шартты түрде туралы өтініш беруге құқы бар. Он қызметкермен байланыста болған тұлғалар анықталды. Олардан барлық сынамалар алынып, теріс нәтиже көрсетті. Ұлттық гвардияның 34 қызметкерінен де сынамалар алынып, теріс нәтиже көрсетті. Олар сотталғандармен байланыста болмаған. Әлемді әлекке алып, адамзатты үрей мен қорқыныштың құрсауын алған аты жаман ауру туралы алып қашпа әңгімелер ел арасында әлі жүр. Мәселен, Европа елдері бұл індетке немқұрайлық танытып, науқастар саны өршіді. Қазір олар вирустың таралуын тежеуге қауқарсыз. Қазақстандықтар да бұл инфекцияға бейғамдық танытып, жалған ақпараттар таратуда. Мәселенің мән-жайын әріптесім Наргиз Бекмағанбетова біліп қайтты. Коронавирус деген жоқ, бұл жай ғана қолдан жасалып жатқан дүние ғой. Паникаға берілмеңіздер. Нұрлан Испановтың коронавирусқа қатысты пікір әлеуметтік желілерді шулатқаны баршаға мәлім. Вирус жоқ деген өнер жұлдызын желі қолданушылары бірден сын астына алды. Жалпы мұндай пікірді ұстанатындар елімізде баршылық. Мамандар мұның түрлі себебі бар дейді. Өйткені халықтың арасында бір алып қашпа әңгімелерге сенгендегі басты себеп мына біздегі жалпы дүниежүзінде де соның ішінде де біздің Қазақстанда да таралып жатқан бұл коронавирустың 90-95% жеңіл түрінде өтіп отыр. Бірақ ауыр түрлері де бар. Бұл ауру міндетті түрде әрбір адамға жұға. Бұдан қорғану мүмкін емес. Бізді бейқамдық қой. Бейқамдық біздікі маларсын деген, бізге ол келе қоярсың ба деген. Пандемияға бей-жай қарайтын азаматтарға әлеуметтанушы Юлия Кучинская кеңес берді. Оның айтуынша, желілердегі түрлі қауесеттерге сенбеген жөн. Халық көбіне ақпараттың дұрыстығын тексермейді. Оның арты қайғылы жағдайға келуі мүмкін. Сондықтан тек ресми органдардың мәліметтеріне жүгінген жөн дейді ол. Буквально 10-15%, которые сомневаются, да? Халықтың 10-15% індетке сенімсіздікпен қарайды. Бұл жағдайда оларға коронавирустың жұқпауына тілектеспіз әрине. Бірақ күннен күнге науқастардың саны өсіп келеді. Сондықтан бір сәт ойланған дұрыс. Вирусқа бей-жай қарамау керек. Жаһандық індеттен ауырғандар саны күн сайын өсуде. Осы тұста қала тұрғындары бұл инфекцияның қаншалықты қауіпті екенін ұғына білді ме? Немесе айыппұл төлемеу үшін карантин талаптарын сақтауға мәжбүр ме? Олай болса, қала тұрғындардан сұрап көрейік. Я сенемін. Но, если честно, я знаю, что вирус под коронавирусом есть, но то, что он так прям, ну, из-за него, то, что весь этот ажиотаж, я особо не верю в это. Ну, я сама врач, я представляю, что это такое. Синемец, конечно. А у вас один карантин, где идет отрдок? Отрдок, отрдок. Мы все время сидели дома. Себе мы бары отрдок-то были. Ага. Газет токим, баяда, каком-то 2017, каком-то третьем году. Қазанда 3000 гриппен ауырды дейді, бір уақытта, бір айда. Сол ғой коронавирус, баяғы грипп қой бәрі. Коронавирусқа сенесіз ба негізі? Да, конечно, сенем. В любом случае, это весь мир об этом говорит.
Болжам бойынша мамырдың соңына дейін елде індетке шалдыққандар саны 5000-нан асады. Яғни COVID-19 маусымдық індеттердің біріне айналуы мүмкін. Сондықтан карантин режим алынғаннан кейін де санитарлық нормаларды сақтаған жөн. Наргиз Бекмағанбетова, Болатбек Табалдиев, Дәурен Жұрхабаев, Хабар 24. Коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны әлемде 3 миллионнан асып кетті. Індеттен көз жұмғандар статистикасы да күн санап артып барады. Бірақ коронавирустың соңғы үкім еместігін уақытпен тәжірибе көрсетті. Біз айтып жатқан күнделікті құрғақ статистиканың астында індетті жеңгендердің тарихы да жатыр. Олардың арасында егде тартқан қариялар да, жаңа туған сәбилер де бар. 40 жыл қырғын болса да, ажалды өлет 92 жастағы Иван Буслаев соның дәлелі. Оның жастық шағы екінші дүниежүзілік соғыспен тұспа-тұс келді. Ауыр күндерден аман қалды, енді қартайғанда тағы бір қиындық кезікті. Сәуір айында дәрігерлер оған коронавирус жұқтырды деген диагноз қойды. Аурухана палатасына жатып өмірімен қоштаса бастаған қарияны дәрігерлер аман алып қалды, індеттен айыққан ардагер үйіне жетуге асық. Я думал, что я отсюда не выберусь. Каких-то осложнений не было? Қандай да бір қатты асқынулар болған жоқ. Қарияның жасын ескерсек, бұл кісі жарады. Бұл жеңіс үшін бәріміз бірге күрестік. Отстогу жастағы Тара Джейнде коронавируспен бірнеше апта көресті. Оның айтуынша, бұл вирустың алғашқы симптомдарының кәдімгі тұмаудан еш айырмашылығы болмаған. Алайда арада 10 күн өткенде қатты жөтел қысып, қызуы көтерілген. Сонда ғана дәрігерлердің көмегіне жүгінген. Бұл өте қорқынышты дерт. Өкпеңізде шынының бір бөлігі тұрып қалғандай, ауруханада мүлдем ұйықтай алмадым. Егер ұйықтасам, ешқашан оянбай қалатындай үрей болды. Қыздарымды көрмей қаламын ба деп қорқтым. Қарқынды терапия бөлімшесінің дәрігерлері мен медбикелерінің еңбегі шексіз. Олар мені аман алып қалу үшін бәрін жасады. Індет жасталғанмай, мына шақалақ анасының құрсағында жатып ақ коронавирус инфекциясын жұқтырды. Түрлі асқынуларға байланысты 2 айға ерте туды. Дәрігерлер сәбидің өкпесінен ақаулар тапты, жасанды тыныс алу аппаратына қосылды. Осылайша шақалақ өмірге келмей жатып, ол үшін күресті бастап кетті. Бір айға созылған ем-дом ана мен бала айығып шықты. Медициналық қызметкерлердің арқасында менің балам аман қалды. Шүкір. Тест нәтижелерін көріп, біз бірден арнайы емді бастадық. Соның арқасында күн өткен сайын сәбидің денсаулығы түзеле бастады. Кейін біз оны өкпені жасанды желдету аппаратынан ажыраттық. Кішкентай болса да, ол нағыз күрескер. Коронавирустық инфекциядан айығып шыққандардың саны әлемде 1 миллионға жуықтады. Мен коронавирусты жеңдім деп ашығын айтатындарды көбейіп келеді. Қорқыту үшін емес, сақтану үшін. Коронавирус ауру-ауру, өзіңді, өзіңнің жақындарыңды ойла, оқшаулан, дәрігерлердің еңбегін бағала, үйде отыр дейді олардың бәрі бір ауыздан. Гүлжан Қабаева, Хабар 24. Коронавирус пандемиясы балаларға медициналық қызмет көрсетуге, атап айтқанда оларды басқа ауруға қарсы егуге кедергі жасайды. Бұл туралы Женевадағы баспасөз мәслихатында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бас директоры Тедрос Гебрейесус мәлімдеді. Бірқатар дамушы елдерде полимелитке қарсы егу тоқтатылды. Сондай-ақ балаларға арналған екпелер мен басқа да ауруларға қарсы бағдарламалар қысқарды, деп атап өтті ол. Батыс Еуропада карантиндік режимнің әлсіреуіне қарамастан дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы адамзатты абай болуға шақырды. Еуропада шектеу шаралары азайғандықтан, біз елдерді барлық науқастарды анықтап, оларды оқшаулауға және тестілеуге, барлық деректерді өңдеуге, сондай-ақ індеттің таралуын әлі де төмендету үшін әрбір байланысты қадағалауға шақырамыз. Пандемия әлі аяқталмайды. Дүниежүзілік денсаулықты сақтау ұйымы Африкада, Шығыс Еуропада, Латын Америкасында және кейбір Азия елдерінде COVID-19 инфекциясының өсуіне әлі де алаңдаулы. Карантиндік шараларды жеңілдету кезінде мынаны ескеріңіздер. Егер шектеулер тым ерте алынып тасталса, карантинді қайта жариялауға тура келеді. Бұл тағы да пандемияның экономикалық салдарына әсер ететін болады. Бразилия президенті Жаир Болсонаро коронавирус пандемиясы алдында дәрменсіздігін мойындады. Себебі Латын Америкалық мемлекетте індеттен қайтыс болғандардың саны Қытайдағы көрсеткіштен асып кеткен. Ал вирусты 73 мыңнан астам тұрғын жұқтырған. Айта кетейік, Бразилия президенті бұған дейін кей аймақ басшыларының енгізген карантиндік шараларын сынға алған еді.
Коронавирус неміс кәсіпорындарын зор шығынға батырды. Тек шағын бизнестің өзі карантин кезінде 75 миллиард евро мөлшерінде табысынан айрылды. Кесел әсіресе туризм саласына ауыр тиіп тұр. Ауданы 800 шаршы метрден аспайтын сауда орталықтарының Германияда ашылғанына 10 күн өтті. Алайда ұзақ үзілістен кейін сауда қызу жүреді деп күткен кәсіпкерлердің үміті ақталмады. Бұл 90-да сауда айналымы 2 есе қысқарды. Сарапшылардың есебінше әрбір 9-ші дүкенге күйреу қаупы төніп тұр. Ал бүкіл ел аумағында 50 мың сауда орны жабылуы мүмкін. Індеттен мейрамханалар мен қонақ үйлерде зардап шегіп отыр. Мюнхен шетіндегі мейман Асхана менеджері бөлмелері бос тұрғанын айтады. Асханасын жауып, тағамдарды тек сыртқы тапсырысқа дайындайтын болды. Қызметкерлерінің жұмыс күнін де қысқартты. 2-3 айдан кейін ал бәрі жақсы өтсе, 2 аптадан кейін қонақтарға қайта есік ашатынымызға үмітім бар. Әрине, гигиена ережелері мен ара қашықтықты сақтаймыз. Мұндай жағдайды барлық кәсіпкерлер бастан кешіп отыр. Мюнхендегі экономикалық зерттеулер институтының мәліметінше, мейрамхана және қонақ үй салаларының табысы 68%-ке азайды. Әуе тасымалдаушылар болса табысының 76%-нен қағылды. Бизнесмендер арасында дүрбелеңді жиі байқайтын болдым дегенім артық болмас. Пайда келіп жүрген кәсібіңіз мүлдем тоқтап қалғанын көзгелестетіңіз. Барлық табысыңыздан айырылсаңыз да оны қалпында ұстаумен жалға төлейтін шығыныңыз еш қайда кеткен жоқ. Алдағдарыстың ең ауыр зардабы туризмге тиіп отыр. Бұл саланың табысы 84%-ке азайды. Турфирмалардың 3-2 бөлігі күйреуге тақап, үкіметтен көмек сұрады. Германияның жетекші саласы саналатын автокөлік өндірісі де жарты табысынан айрылды. Жұлдыз Атагелдиева, Шолпан Найманбаева, Хабар 24, Германия. Өзбекстанда мемлекеттік тіл туралы заңды бұзған үшін азаматтарды жауапқа тартуды ұсынды. Бұл бастама тек мемлекеттік қызметкерлерге қатысты. Заңды елемегендер 50 мың теңгеге дейін айыппұл салынуы мүмкін. Әділет министрлігі әкімшілік жауапкершілік туралы кодекске өзгертулер енгізу жөніндегі заң жобасын көпшілік талқысына салды. Ал бүгінде тәрбие мен білім алуда тіл таңдау, тілді қолдануға кедергі жасау, Өзбекстанда тұратын ұлттар мен халықтардың тілдерін кемсіту бойынша адам құқықтарын бұзғандарға жаза қарастырылған. Енді ел билігі мемлекеттік орган басшыларының іс қағаздарын жүргізуде де жауапкершіліктерін арттыруды көздеп отыр. Проект закона. Бұл заң жобасы мемлекеттік органдардың қызметкерлеріне байланысты. Яғни жауапкершілікке осы ұйымдардың лауазымды тұлғалары ғана тартылады. Азаматтардың талқысына салынған құжат Өзбекстанда тұратын ұлттар мен халықтардың конституциялық құқықтарын бұзбайтын айтып кету керек. Өскемендік өрт сөндірушілер өртті биіктіктен бақылайтын ақылды техниканы емденді. Енді олар қауіпсіздікті ұшу аппараты арқылы қадағалайтын болды. Өйткені қазір шаһарда ашық алаңқайлар мен саяжайда тәулігіне 20-ға жуық өрт тіркелетін болған. Ал жақында қала шетінде 280 гектар алқап жанып кетті. Сонымен қатар өртенген күл қоқысын соңына дейін сөндірмей кететіндер де көп. Рейд барысында сонда 9 саяжай анықталып, әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Осындай салғырт азаматтарды бірден анықтап, тілсіз жаудың алдын алу үшін бұл техника таптырмас құрал болып, дейді мамандар. Осыған дейін құтқарушылар саяжай массивтерін аралап, сағаттап уақыт жоғалтатын еді. Енді бірнеше шақырымға шықтықта отырып, дроннан ақпарат жинап, тәртіп бұзғандардың үстінен түсу мүмкіндігіне ие болып отыр. Для мониторинга возгораний на территории дачных участков. Біз бұл құралды өз қызметімізде алғаш рет пайдаланып отырмыз. Өте қолайлы. Алаңқайда тұтанған жалынды немесе сақтық шарасын елемей алау жаққандарды бірден анықтап шара қолданамыз. Дронды қолданған алғашқы күні сонда 2 азаматқа ескерту жасадық. Ақмола облысының шаруалары елде карантин режимі енгізілгелі бері елордаға азық-түлік жеткізуді көбейткен. Облыстық әкімдіктің баспасөз қызметі таратқан мәліметке сүйенсек, өңірдің өнім өндірушілері былтырғы жылдың осы уақытымен салыстырғанда ет пен сүт өнімдерін 2%-ке жуық, ал жұмыртқаны 3%-ке артық саудалаған. Мұны мамандар елордалықтардың сұранысының артуымен байланыстырады. Себебі төтенше жағдай басталғанда халық жаппай азық-түлік сатып алғаны бар. Сұраныс артқан соң кәсіпорындарда өнімдерін әдеттегіден көбірек өндіруге көшкен. Мәселен, өсімдік майы 36, ет 32, ал
өндірісі 22% артқан. В связи с введением чрезвычайного положения елімізде төтенше жағдай енгізілгенде қарамастан біздің өндірушілер өз өнімдерін елордаға емін-еркін жеткізіп отыр. Мәселен, Астанадағы сауда сөрелеріне күніне 80 тоннаға жуық ет және ет өнімдері, 200 тонна сүт және сүт өнімдері, сондай-ақ 700 мың дана жұмыртқа жеткізіледі. Тіпті қазір құс фабрикаларының барлығы дерлік тек Нұр-Сұлтан қаласын қамтамасыз етуге жұмыс істеп жатыр деуге болады. Ахмет Жұбанов осыдан 80 жылдан астам уақыт бұрын ең алғаш ұлт аспаптарының кәсіби оркестрін жасақтады. Қазақтың кәсіби музыкасының негізін қалаушы композитордың туған күнін Қазақстан ғана емес, өзге де елдердің музыканттары атап өтіп жатыр. Карантинде отырған өнер майталмандарын академиктің қарлығаш туындысы біріктірді. Дирижердің туған күніне орай оркестра онлайн өнер көрсетті. Оның құрамында Түркия, Үндістан, Тайвань, Ресей және Беларусь пен Қырғызстан, Өзбекстанның кәсіби музыканттары бар. Хор ұжымдарда шет қалған жоқ. Композитордың Ақ көгершін әнін орындады. Ақтөбе облыстық филармониясының қазақ камералық хорына Татарстан, Қырғызстан, Әзірбайжан елдерінің өнерпаздары үн қосты. Жыл сайын бізде 29 сәуірде, өздеріңіз білесіздер, Ақтөбенің бір едін айналған Жұбановтар әуені халықаралық музыка фестивалін біз ұйымдастыратын болатынбыз. Осы бүгінгі жағдайға байланысты біздер осындай әлемдік деңгейде музыканттардың осы бірігіп қарлығаш әнімен көгершін, Ақ көгершінен біз ұсынып отырмыз. Айтады ғой, музыкада шекара жоқ бізде. Осы музыканттар үйлерінде отырып видео жолдады бізге. Сол видеоны біздер монтаждап бүгінгі ұсындық. Оралда дәулескер күйші Дәулеткер Шығайұлының туғанына 200 жыл толуына орай республикалық Күй Лайф онлайн байқауы басталды. Биыл сонымен бірге Дәулеткерей атындағы Қазақ халық аспаптар оркестрінің құрылғанына 20 жыл толып отыр. Алғаш рет онлайн түрінде ұйымдастырылған байқауға еліміздің түпкір-түпкірінен күйші домбырашылар қатыса алады. Ол үшін үміткерлер өз үйінде отырып күйшінің бір шығармасын орындайды. Сонымен қатар күй тарихын қысқаша баяндап береді. Қазылар құрамы күйшінің орындаушылық қабілетіне қоса әртістік шеберлігін де бағалайды. Видеоның сапасы да ескеріледі. Материалдарды қабылдау мамыр айының соңына дейін жүргізіледі. Кейді Дәулеткерей бабамыз сол шетелдерді аралап келген кезі, ауданға келген кезде, еліне жеріне келген кезде. Алдауке енді сонау жақтан келген екенсіз бізге жақсы нәрсе алып келдіңіз ба қалай деген сұрақтарға байланысты осы тартып берген күй. Бұл күйдің аты Түркімен күйі деп аталған. Қазір кейіннен осы күйдің аты Көреғұл деп аталып кетті. Әлеуметтік желіге біз осы конкурсымыздың ережесін жіберген болатынбыз. Конкурсымызда бас жүлде болады. Бірінші орын біреу, екінші орын біреу, үшінші орында екі жүлде болады. Дипломанттан төрт жүлде болады. Көрермен көзайымы болады. Одан кейін мына шығу тарихын жақсы жеткізген номинацияға тоже бір номинация болады. Елімізде алғаш рет шынтақтап тұру бойынша онлайн жарыс өтті. Бұл жаттығу жалпы физикалық дайындықтың маңызды элементі саналады. Онлайн додаға 70-тен аса адам қатысқан. Олар 3 жас деңгейі бойынша өзара мықтыны анықтады. Арнайы бағдарлама барлық спортшының бір мезетте бәсекеге түсуіне мүмкіндік берді. Ал төрешілер оларды тікелей эфирде бақылап отырды. Нәтижесінде ерлер арасында елордалық Виктор Шугайға теңгелер ешкім болмады. Оның көрсеткіші 8 минут 41 секунд. Ал әйелдер арасында Елизавета Склярова үздік атанды. Бұқаралық іс-шаралар өткізу дирекциясының мамандары жеңімпаздардың жүлдесін үйлеріне апарып берді. Алдағы уақытта осындай форматтағы тағы жарыс ұйымдастыру жоспарда бар. Өте жақсы қызықты өтті. Біздің спорт әкімшіліктің тарапынан арнайы медальдармен, дипломдармен, сыйлықтармен табыс еттік, үйлеріне арнайы жеткізіп бердік оны. Енді алдағы уақытта да осындай жарыстарды өткізіп отырамыз. Тағы жоспарымызда бар, тағы жарыстың бірнеше түрлерінен өткізу. Бұл енді тұрғындарымыздың арасында спортқа деген ел баулу және осы
үйде басымыздан адамның шыпса, тол шыпспа үшін бір нәрсемен өзін-өзі қызықтыру. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа арна қосылу болсын.